Биыл аймақтың басты білім ордасы Қорқыт атында Қызылорда мемлекеттік университетінің негізі қаланғанына 80 жыл. Осыған орай бүгін өңірімізде ғылыми тәжірибелік конференцияның пленарлық мәжілісі өтті. Бұл конференция бұрынғыдан өзгерек. Тұңғыш рет ғылымы көшілгері әлемдік державалардың ғалымдары сыр өңіріне жиналды. Еуропа мен Азияның алпауыт елдерінен келген академик, профессор, оқытушылар алдымен университет мұражайында болып, іргелі оқу ордасының тамыры терең тарихымен етене танысты. Мұнан соң облыс әкімінің орынбасары Руслан Рүстемов пленарлық мәжілістің ашылу салтанатында арнайы сөз алды. Тәуелсіз қазақ елін әлемдік қауымдастыққа танытып, мойындата алатын бәсеке қабілетті, отансүйгіш, парасатты тұлға, кәсіби біліктілігі жоғары маман дайындау қазіргі жоғары оқу орындарына қойылар басталып, қазақстандық жоғары оқу орындары оқу үдерісін ұйымдастырудың әлемдік тәжірибесін игеріп, халықаралық білім кеңістігіне интеграциялану бағытында жұмыс жасауда. Осы орайда Қорқыт атындағы Қызылорда мемлекеттік университеті ғалымдарының аймақтың индустриялық инновациялық дамуына қажетті ғылыми зерттеулер жүргізуі мен сапалы мамандар даярлауы өте маңызды. Қорқыт ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің 80 жылдық мерейтойына арнайы келген қонақтардың бірі Корея Республикасының Қазақстандағы бас консулы Сын Мин Чжон. Айта кетейік, бас консулдың байыпты бастамасы негізінде сырбойлық студенттер Кореяның белді оқу орындарында ақпараттық технологиялар саласы бойынша білімін жетілдіруде. Мен Қызылорда облысына осымен үшінші рет келіп отырмын. Алғашында 2014 жылы Байқоңыр инвестициялық форумына қатысқанмын. Содан бері облыстың басты университетімен әріптестік ынтымақтастық байланысты нығайтып келеміз. 80 жыл бұл бай тарих, әсіресе қызылордалық студенттердің білім ғылымға деген ынтасы осы көне білім ордасының білікті ұстаздарының өз мамандығына адалдығының жемісі деп ойлаймын. Пленарлық мәжілісте Кореямен қатар Ресей, Бельгия, Германия, Түркия елдерінің ғалымдары бәсекеге қабілетті мамандарды даярлаудың өзектілігіне байланысты ой пікірлерін ортаға салды. Түркиялық профессор Айфер Еркен Қорқыт ата атындағы мемлекеттік университетпен Exchange бағдарламасы бойынша студент алмасу жобасын жандандырушы өкіл, әрі ол Стамбул техникалық университетінде білім алушы қызылордалық PhD докторанттардың ұстазы. 80 жылдық тарихы бар университет, дәл біздің Стамбул техникалық университеті сияқты, ары қарай келесі жылы 244 жыл болады. Сол себепті оның тарихы мәңгілікке жалғаса берсін деп тілеймін. Бұл мен университетке келіп танысып, оқытушы ұстаздардың көптеген білім тәжірибесімен алмасуына өте кәміл сенімдемін. Қорқыт ата университетінің студенттері бүгінде бакалаврда 60, ал магистратурада 30 түрлі мамандық бойынша білім алуда. Оқу ордасында 30 ғылым докторы, 240 ғылым кандидаты, 195 магистр ұстаз қызмет атқарады. Білім беру үдерісінде өзіндік әдістемесін қалыптастырған оқу орны көп жылдар бойы республика бойынша үздік бестіктің қатарынан көрініп келеді. Енді университет стратегиялық даму жоспарын 6 бағыт бойынша жүзеге асырмақ. Мамандардың бәсекеге қабілеттілігін жетілдіру, профессор оқытушылар құрамының ғылыми әлеуетін арттыру мақсатында 2015-2016 оқу жылында 9 ай мерзімде 310 оқытушы қызметкерлер, оның ішінде 111 оқытушы, 18 докторант, 149 магистрант, 32 студент Евроспик халықаралық мектебі арқылы ағылшын тілін үйренудің тереңдетілген курсынан өтті. Курстарды Ұлыбритания және Америка құрама штаттарынан келген филолог оқытушылар жүргізді. Соңғы 3 жылда ақпараттық жүйелер, информатика, есептеу техникасы және бағдарламалық қамтамасыз ету, математика мамандықтардың 3 тілді білім беру бағдарламасы бойынша оқуларын аяқтаған бітірушілері дипломдық жұмыстарын ағылшын тілінде қорғады. Пленарлық мәжілісте университеттің әр жылдардағы ғылымға еңбегі сіңген түлектеріне құрмет көрсетіліп, арнайы мерейтойлық төсбелгімен марапатталды. Қазақстанның 14 облысын қарасаңыз, ондағы негізгі университеттің барлығы кешегі мынау 53-ші, 60-ші, 70-ші жылдары құрылған университет, институттар мен университет. А бұл 37-ші жылы көшіп келген. Анау қазғулар мен, анау жаңағы Каспий дейді, сол университет ашылғаннан кейін іле-шала Қазақстанда сол кезде 12 ақ институт бар екен, соның бірі болып ашылған. Терең тамыры. Сондай ақ мәжіліс соңында оқу орны ғылыми кеңесінің шешімімен қазақстандық және шетелдік оқытушы ғалымдарға университеттің құрметті профессора атағы берілді. Айгүл Қожақова, Ханалиев, Тұрхан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.